қазір адамдардың көбісің тоқсан тоғыз процент адамның елестете алмайтын армандай алмайтын суммасын біз бір айда таптық та ол кісі енді қазір біздің басшы директорымыз осы і болды мына кісіні тақтан түсірдік жоқ енді бізаңдай жарнама барысында бір айда осынша табыс таптым деп айту әділетті ма ол әділетсіз бе мені айлықтан алып тастаңыздарш деді сондай болды ба ана бала жүз миллионға никак лайық емес мүнемі әкем бүйтіп сұрайтын да қызығы не пайда одан деп ше пайда мынауған емес қой сен көп ақша тапқан сайын сенің расходың көбейеді әрине қарызың одан да көбейеді қуанышымен қалай жұмыс істейсің негізі депш е анау адам емес сияқты ғой без обид қуаныш мырзаның бір жақсы қуаныш жоммен мойындайды ассалаумағалейкум құрметті төртеу түгел болса бағдарламасының көрермені жандарбек мырза бүгін қонақ емес бұл кісі біздің участник ретінде осы ана отдельный бір фокус болмайды бұл кісі мен шығарылым болған керемет шығарылым құдай қаласа жаңа бір көзқарас жәке жаңа жаңа қазақстан дейсіз ғой жаңа қазақстандағы жаңа көзқарас жаңа бір концепция бойынша жүріп жатырмыз бұл қандай бұл енді елімізге енді біз қалай пайдалы бола аламыз деген сұрақ қой бұл былай глобальный сұрақтарды қойып жатырмыз бірақ бұл глобальный сұрақтың шешімі өте қарапайым болып шықты сөйтсе оны мейрбек мырза айтқан бір ретте негізі мынандай ә, да қазір енді барлығымыз шетелге yeah. қараймыз сыртқа қараймыз иә анау болып жатыр жаңалы көр мынандай болып жатыр иә қараймызтеңгри ньwсты қараймыз ана жақтан қараймыз мына жақтан қараймыз бірақ соңында бәрібір айанып келген кезде енің қолынан ештеңе келмейтінін түсінесіңда бірақ нәрсе бар ол тек қана өзіңнің қолыңнан келетін нәрсені мүмкіндігінше сапалы істеу оны жапондықтар ол саланы кішкене шакунин дейді яғни өз саласының шебері дейді ал қуаныш мырза соңғы кезде бір ай бойы қазір сол шеберлік деген тақырыппен қатты өте терең кірді өте қатты ұнап жатыр қазір сол негізгі осы бүгінгі тақырып шеберлікке арнасақ деп жатырмыз ана неде кешеде мәкең жақсы әңгіме айтты шынымен қазақты кедейліктен алып шығатын не нәрсе десе көп нәрсе айтуға болады бизнес дейсің ана дейсің мынау дейсің мен бизнес қазақты кезе алып шығады дегенге мен сенбеймін неге потому что ол бәріне бұйырмаған нәрсе бәріне бұйырмаған нәрсе ол кейбір адамдарға білмеймін просто о келмеуі мүмкін табиғатынан бірақ бәріне керек нәрсе алып шығатын нәрсе бұл шыныменде бұл шеберлік бір іске деген шеберлігі өкінішке орай біздің мәдениетте ә, қатты әлі қалыптаспаған нәрсе ә, білмеймін даже ә, кешене айттық та шеберліктің үш түрлі үш компоненті бар үш түрлі компонент болмаса шеберлік бола алмайды ол бірінші компониент бұл кәсіп деп айтамыз үш кд аталады бірінші кәсіп кәсіп деген сөз ол ремесло орысшасышы иә қазақшасы қалай болады кәсіптің сақ тіліе иә бір өнер өнер иә бізде негізі өнерде ана ләкілдеп бір движение жасап сахнада ана иә иә бүтіп сахнаға шығу бүйтіп деп келді ғой негізі өнер деген ол шішімен жасау ғой өндіріс жасау иә иә то есть мынау жоқ еді бар болды иә жақтан бар нмін ағылшынша оны креатив дейді кретив немесе өзгерте алу иә как бы до после жасай алу бұл логотип жасаудан бастап білмеймін мебель жасауға дейін кіретін әңгіме документ қағаз тапсырма деген сияқты мынау екінші нәрсе шеберліктің базасы бұл әрине бұл кәсібилік енді кәсібилік деген сөз бір нәрсені сапада бере алу үшіншісі бұл міндетті түрде клиент клиент деген сөз ол ә, біреу үшін істеп жатыр ғой мұның тұтынушысы бар ғой ә, біздің енді мемлекетке кейде ренжитініміз осы үшіншісінің болмауы ғой то есть бір нәрсе істейді тұтынушы жоқ та осы үш компонент болғанда ғана болғанда ғана бізде ә, шеберлік болады мысалы біз көп ойланамыз да шынымен енді анау адамдармен көп жұмыс жасаймыз ғой ә, көбісі бізге ақша табу үшін өмірін өзгерту үшін жаңағы анау өмірлік стандарттын өзгерту үшін келеді и сол кезде ойлайсыз не көмектеседі бұларға жарайды ақша Құл, табуға иә не әсер етеді шынымен өмірін берсе жақсы ақша тапты шешіледі ма вопрос айта алмайсың да мысалы өйткені қанша адам ақша тауып атқандрын көріп жотырмыз бірақ әлі ол өмірінен қанағаттанбайд бақыты деп айта алмайсың үй квартира дейді мысалы мыслыбәрі шуылдайды мен қазір квартира алам ғой дейді квартира алып жатқандар бар талай одан кейін одан көп проблема туындап жатқанын көріп атыр да одан кейін машиалу крек екен оказыаеся обай әлі балашағаны өсіру керек екен ремнта керек одан кейін и оның ремонты бар барекен оны мебельмен толтыру керек екен ол да и қарасақ ойлана ойлана келе ақшада да емес жаңағы біреудің алдында мақтану да емес үйің емес көлігің емес шеберлік қана екен да шеберлікте ғана минус жоқ басқа нәрсенің бәрінде минусы бар да ақшада да бар мысалы шебер болуда сен өз ісіңді сүйю керексің сен басқаларды түсіне алу керексің сол саланы тереңірек зерттей алу керексің и соңы жоқ қой оның үнемі даму да мысалы ішінде даму, даму да ғой дамуад ғанау енді жоқ Шек, па ш... шектеу жоқ и үнемі даму жоқ енді жапондықтардың шакунинде бұл шакуниндік шеберлік деген нәрсесі де былайша айтқан кезде бақытты болудың бір элементі ғой анау и ойлайсың да әрбір кәсіпкерб кәсіп емес жасаған адам өз сапа өз жұмысын бір хотя бы үш жыл төрт жыл бес жыл болса даму барысында ойлаймын қатты ол табыс жағынан да өзгеріс болады ішінен қанағаттану бойынша да өзгеріс болады ескендармыса жақсы несі баранау тәжірибелі адамдардың иллюзиясы бар ғой мен мысалы бес жыл істегенмін кәсіпкерлерде де болады врачтарда да болады бес жыл істеген он жыл істегенмін дейді да бірақ тәжірибесі оған нәтиже бермеуі мүмкін не үшін тәжірибесін егер олар жылдық санмен өлшеген болса ма ә сапасыны емес разница несонда жауапкершілігіне мысалғы тура сол адам мысалы екі дәрігер бар болатын болса немесе екі кәсіпкер болатын болса әрқайсысы үш жылдан жұмыс істеді дейдік та сол үш жылдың ішінде оның тәжірибесі қаншалықты бай болды қаншалықты сондай мазмұнды дүниелермен айналысты ғой мысалы айталық екі дәрігер ә, бір ауруханада үш жылдан жұмыс істеді бірақ мына сол үш жылда елу ота жасады мынау бес жүз ота жасады да және ол бес жүз ота жасаса да оны қалай жасады осы осы мәселелер ғой шеберліктер қалай андрсн ба айып жүрдіңіз ғой жаңаы иәаңн опыт шы иә ол опыт кітабында иә пик деген максимум деген кітапта күшті айтады да мысалы жиырма жыл еңбек етіп менің тәжірибем бар деп айтатын врачқа қарағанда үш жыл алдын оқуды бітіріп келіп бірақ өзін дамытып жаңа технология үйренген врач анадан озып кетуі мүмкін дейді да операция д жағынан мықты жағы өйткені сен анау айтады да есіктің алдында ойнап жүріп дворда ойнап жүріп жиырма жыл футбол ойнаған бала мен мессиді мықтымын деп айта алмайды ғой дейді да мысалы өйткені ол сенің уровень сәйкес емес а сосын даму жоқ ана жерде тура сондықтан бұл жердегі сен көп жыл футбол ойнадым көп жыл мен больницада жүрмін деген ол ештеңені білдірмейді деген сөз де әрине фитнестің ішіне барып біре біреу суретке түсіп жүреді біреу темір көтеріп жүреді деген сияқты бізде қазір мынандай тенденциямен өмір сүріп отыр ғой енді бәрінде здесь и сейчас деген ұстаным бар да Ә, тез әйтеуір бір нәрсенің нәтижесін тез бүгін өсірген бақша ертең гүлденіп кету керек деген сияқты содан кейін де бәлкім жаңағы сіз айтқандай белгілі бір ә, мамандық болсын өнеркәсіп болсын соның шыңына жетпей қайта қайта позицияны ауыстыра беру ұстанымды ауыстыр беру де сол нәрсенің шыңына жеткізбейтін сияқты енді мен қаншалықты рас өтірігін білмеймін енді ескендар мырза сіз білесіз бір нәрсенің кәсіби ә, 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 түрде шыңына жету үшін онымен кемінде он мың сағат айналысу керек дейді ғой енді енді оны математикалық тұрғыдан қазір өздеріңіз жазып есептеп комментарийға жазып көріңіздер енді ол күніне қанша сағат айналысу керек сонда он сағат кету үшін ыыі ә, күніне сіз жалығып кетпейтіндей сізге пайдалы болатындай іш пыспайтындай өйткені адам қажып кетсе де онымен айналысқысы келмейді ііі ә, сізге пайдалы болатындай бір белгілі бір уақытты бөліп отыру керек сонда ол кемінде он мың сағат болу керек екен мысалы әрқайсыларыңыз менң білетін мамансыздар сізді мысалы айтыскер ақын ретінде қанша жылыңызды арнадыңыз мысалы да біз сөз шебері иә сөз шебері иә мысалы да олекі дүркін и иә мықтылардың бірі мысалы сізді маркетинг саласындағы мысалы үнемі әйтеуір бір жаңа саласы маркетинг ішінде коперайтинг саласының мықты деп білемін да мысалы а менеджмент бойынша мысалы одан кейін да екінші тақырыбы бар өзі қосып жүрген қасында ұстап жүрген бала тәрбиесі деген тақырыптар иә әке ретіндегі тәжірибе енді қараңыздаршы сіздер ақшаны ойладыңыздар ғой ойлаған жоқсыздар дұрыс па по любому любой адамда ақша нәрсе болады мен Бірақ, жоқ. мысалы сіз ақша таптыңыз талай машина yeah. ұтып алдыңыз істедіңіз сол бақыт әкелді ма мысалы өйткені мына жерде көбісінің ойлайтыны қазір мен срочно ақша тауып кетсем yeah, бақытты боламын дейді менің проблемам шешіледі дейді қазір от содан біртіндеп осы анау шеберліктің алдындағы баран кедергі болатын нәрселерді талқылайықшы мысалы жоқ бақыт әкелмейді ғой жаңа сіз айтқандай проблема алып келеді ол ыыыы e, өйткені енді e, ол қазақи менталитетте ол міндетті түрде дүние деген проблема алып келеді өзің алып қойсаң жаныңдағылар неге ол ағайын туысына қараспайды деген әңгіме болады ағайын туысына берсең оның баласы өзі де аяғынан тұрып келе жатқан балады ғой анаға неге бермейді деген сияқты бәрібір ол адамзатты риза қылу мүмкін емес та адамның өзі де оны тауа берген сайын бір керемет бір бақытты болып кетеді деп айа алмаймын білмеймін енді одан жоғары деңгейде табыс аып отрғандарды білмеймін мен өз деңгейімде бір керемет жанар мырзаның келгені дұрыс болды тура классический мышление ғой жақсы өте жақсы болды ан ортаға қоятыншы бұл кстати өте үлкен классикалық ойлау стратегиясы ақша проблема деген сияқты менде де о уақыт болды и сол уақыт жүрген кезде маған қатты не болмайтын да ақша бір ориентир болып кететін қара ақша проблема деп ойлайсың десе де сен ақша проблема деп ойлағанның өзінде де сен ақша сен ориентир болады да қызық бір нәрсе да ал біз қашан ыыы именно мен енді вебинар сторителлинг вебинар және де кооператив саласында менб до после жасай алдым ұан дйін менмойнакрім мәкең біледіғой постяно айтамын сн е бір айтам. мен айтамынмені қлыман түк келмейді екен епші мен принтерді қоса алмайды екен ананы істеамайы екен деп осы мен бір отырғаным осы бір с вебинар шығар осы иә и сол кезде і ә, ақшаны ойлаған жоқпыз сол ааы ойладық енді такой бір кейін байпас дейді ғой оның бір нәтиже салдары ретінде бірақ мен ақша мәкең енді ойлады қанша тапқаныыз қазір адамдардың көбісін тоқсан тоғыз процент адамның елестете алмайтын армандай алмайтын сумасын біз бір айда таптықта да? бірақ мен ары қарай деп одан кейін барып ойбай болып кетті екен бақытты болып кетті екен мен айта алмаймын мен оған иә иә белгілі бір деңгейде көтерілдік жеңілдедік еркіндікке қол жеткізген шығармыз ар бірақ сен ары қарай л дейді ғой мен кімін деген сұраққа жауап берейін мегенше қиналасың сондықтан мен ақша менің вопросымды шешкен жоқ жеңілдеді те көп нәрсені бірақ түбегейлі шешті деп айта алмаймын мен сізде болды ма ақша иә түсінген сәт болды ма мысалы шынымен ақша менің точно вопросымды шешпейд екен деген сияқты мысалы ше оған қатты ұмтылудың бір анау главный ориентер ретінде қоюдың қажеті жоқ екен деген сияқты мен бұл әкеммен ең үлкен конфликттердің бірі <гі> сияқты осы тақырып енді әкем ғана емес анам да жалпы менің қасымда жанашыр адамның бәрі сондай ақшаға неге ұмтылмайсың деген уәж айтатын да маған қатысты мысалы анау бір ең алғаш дұрыс жұмыс істеген жерлердің бірі ұлттық банк болды ол жерде еңбек ақысынан бөлек сыйақысынан бөлек денсаулық сақтандыру өмір сақтандыру деген сияқты жаңағы түгел қаржылай мәселенің бәрін шешіп тастаған да түсте барып күнде жаңағы ыыы қызметінді асынабүкіл жағдай жасап қйған бірақ мн сл жерденкекен кезде әлі е ейін әкем немесе ағда қоғамда лекция деген иқты уаныш мыза шақырған жобаларда үнемі әкем бүйтіп сұрайтын да қып не пайда одан деп ше д де пайда алған емес қой деп басқа да де көп пайдалар бар ғой мен қаншама таныстқ алып жатырмын басқа алып жатырмын деген сияқты білмейін мен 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 ойлаймын атамның тәрбиесінен сияқты менде сон бір ұмтылыс болмады ақшаға деген ше және бір ұстаздардың себебінен де деп ойлаймын бір андай ақшасыз қалып қаламын дегн қорқыныш та болмады да менде керісінше мынандай болатын мысалықуаныш мырза бір жоба ұсынады немесе сіздер бір жоба ұсынасыздар мен үнемі мына сұрақ қоятын да егер осған ақша төленбесе мен істейтін бе деп егер жауап жоқ болса істемейтін едм е кіріспейін емім он жобаға ше ақша ол төленбейді деген сөз емес бірақ ақша үшін ғана кірмегендігін көп эффект беретін да түсіндіре алдың ба білмеймінжаң шомй бизнес клубы жаңа құттықтадым ғой бас директоры бүкіл елге ауыс орын ауыстық мынау орын ауыстық и кісі енді қазір біздің басшы директорымыз осы болды мына кісіні тақтан түсірдік бірақ әлі отыр орын н ана жаққа отырқазқст сіз қарапайым болып болп орын беріңіз болды анау қарапайым пенсионермн д сол сияқты и мына кісі ресми түрде айтайын ең бірінші талап қожын мырза есіңде ма мені айлықтан алып тастаңыздаршы деді сондай болды сенесіз ба айтады осы уақытқа дейін алған дейді, мен өзім айтайын деп жүргенмін маған айлық төленбесін нәтиже болады сол кезде төлеңіздер адам солай ойлайды ма мысалы ну бо кез келген адам негізі иә наоборот келген кезінде менің даналығым баденаоборот келген кезде айлғм көтеріледі ма дейді ғой мысалы мен директор болып жатырмын мен соған сәйкес болады ма айлық деген сияқты а бұл кісі наоборот болды таң қаласың да мысалышы ме айта кетейінші анау мен осыған дейін мен ойлаймын қазақстандағы ең бір жақсы жалақылардың бірін алған шығармын бірақ анау мені мазалайтын да менің әрекетіме тәуелді ма ол сома деген мен үнемі қуаныш мырзадан сұрайтынмын мен азырақ алайын одан бірақ мен әсер ете алатын сома болсыншы деп ойлайтынмын да үнемі иә иә мына жерде мен ойлаймын бұл қосымша бір стимул ретінде маған әрекетке жаңа қызметке сіңісуге басты фактордың бір мен ойлаймын да қазір еңбек ақы сақталса немесе білмеймін да бір сома төленсе ол зона комфорта болып қалады деп қорқықтым да мен рас менің әрекет ә, етпеуіме ә. ойланбауыма өйткені мен мынаны байқаймын да бай, қазір мысалы сату саласы мен үшін жаңа сала мен ыы тартынысшықтауым мүмкін ғой бармай ше соған ана сома бар болса отыра беруіе себепші да мен таңқалдым бар ғой бұл кісір шыменде қазақстанда ондай айлықты енді тоқсан тоғыз тоқсан тоқсан тоғыз процент алмайын шығар айлық ретінде табыс теп жоқ айлық адамдардың қиялы ғой қазір иә жоқ айлық ондай айлық табыс табы тауы жүрге бар шығар бірақ айлық ретінде постоянно гарантированно тұрақты алатын адам жоқ шығар бірақ ы мен американың бұрынғы президенті кім еді дональд трамп трамп трамптың сондай бір несі бар еді трамп екеуіңіз үндес болып тұрсызда ғой сонда ана бір доллар деп бір длларда бірақ ол америка ал мн шарт иә бірақ ол миллиардер еді ғой бұл кісі шынымен де отказ бергенде мен түсіндім кейін анау құр сөз емес қой енді бұл жерде мәке сізге ақша қалай әсер етті мәке қатты философ қазір жаман философ болып кеткен ғой жапнты кен жапон танушы бұл жапон мәдениетін танушы зерттеуші анау адам біраз ақша тапқаннан кейін философ болады екен өмірдің бақытын іздей бастайды екен өмірде сол сол кезеңге жеттім деп ана сәл ақша тапса бәрі демократ болып кететіндер солай ғой соған соған келетін шығар мүмкін солдан шығар бірақ мен ана ойға келдім ғой ақша тауып жатырмыз жаңағы қуаныш айтпақшы өте жақсы таптық аллаға шүкір бердік бірақ бір моменттерді сездім алдыңғы эфирлерде айтқан болатын ақшаға құнығу болып кеткен да уже одан да көп тапқым келе береді и сол кезде ойладым да бір күні отырып шы сен кезінде мынандай ақша табуп армандайтын едің қазір тауып жатырсың дедім да бақытсың ба бақытты емес өзіме сұрақ қойдым сөйтіпші қанша сен бақыттысың білен қарасам әлі анау жүректе тыныштық жоқ та әрине өйткені анада неістеген сайын уже оны жоғалтып алу қорқыныш басталған уже мм hmm. азайып баражатса уже мен өзімді жаңағы жүректегі анау уайым басталады мысалы көбеймесе тағы да оны көбейткің келеді анау көбейген да мәселелерші курс өзгеріп кетсе тағы иә курс неее ананы п доллар ауыстырып қою керек еді ана жерде квартира алып қою керек еді машина да алдық американы да көрдім иә уже нешене спортивный машинаны алдық бәрін көріп атырсың бірақ қаншалықты шынымен осы бүгінг жаңа сұрақты әдейі қойып отырмын бәрі ұмтылады қазір соғаншы м қазір бәрінің ұмтылысы ақшаға қарай бірақ ол жолда ол главный емес екенін түсінейікші деп жатқанм да вотбұл керек мысалы мынандай сөз бар ғой қараңыздары қазақта сананы тұрмыс билейді деген сөз бар да сөйтсек ол жүректің тыныштығын әкелмейді деген ақша бәріміз ақшаны тапсақ бақытты болып кетеміз деп ойлаймыз сондықтан оған қатты талпынудың қажеті жоқ екен деген сияқты түйін тууы мүмкін қазір қте қате түйн иә қате түйін қате түйін бірақ енді біз біреудің ойына кіре алмаймыз ғой солай ма деген сияқты ертең комментарий міндетті түрде болады комментарий көп болса бізе жақсы ғой айтайын ндай мынандай болды ғой бір жігіт бар жұмыс істеп жатырмыз бірге бір бір екі үш миллион тауып жүрген жігіт еді сосын үйтіп бүйтіп бір он он бес миллионға шықты айына тазасый енді қараймын ана жігіт өмірі қатты өзгерді деп айта алмаймын ақша тауып жатыр білмеймін бір берекеті кетті ақшан бірақ тауып жатыр ақша бір күні отырсам ана маған кәдімгідей бір есеппен келіпті ғой мә қуанышы мынаны істеймін мынаны істеймін деп не істейсің десем жүз миллион табамын дейді да бір айдашы мен анадан шошытым мәселе жүз миллионда емес мен осы уақытқа ана бірден бірмиллион миллион таып жүрген бала о бес лин тапқан он есе көтерілді ғой он <theit> есе көтергенде өмір, өмірі оның өмірі білімі шеберлігі он есе көтерілген жоқ та и жүз миллионға шығамын деді жүз миллион дейді мен манаған жүз миллионды формуланы білем, и едік бірақ мен айтамын да сен е мынандай ғой көтеріліп келе жатсың мына өмірде резина сияқты төбеде ше сен резинаны бүйтіп өту керек негізі сен тілмей бүкіл опора күшпен бүйтіп қатты керетін болсаң ол керіледі рокатка сияқты еартқа қарай сен құлайсың да егер сен шеберліксіз оны алсаң yeah, yeah. андай мысалдар бар ғой нормальный болып жүрген средний адамдар ы лотерея ұтыады да қатты бай болып кейін бомж болып кететіндер бар ғой иә yeah. олар көп қой ондай кейстер сен егерде ондай суммаға шеберліксіз алатын болсаң оны бір ана бір навык дейді ғой қалай шеберлік деп айтайыншы ішкі дайындық ішкі дайындықсыз алатын болсаң сен өмір по любому артқа қарай қортады сені мен талай кәсіпкерді көрдік қой жиырма квартирасы болып қазір бір ақ квартирасыз қалғандарды көрдік ол әншілер бар да фипен п қайсысының өзіне айқайсы банкрот болған то есть ол бір шеберлік деген әңгіме тек қана мынау заттан бөлек ол жалпы өмірлік дүние дүниетанымдық қой и сенде біз ақшаны басқара алмағаннан кейін не біз күйіп жатырмыз то есть сен ақшаны басқару деген шеберлік ол ақша болғанда сен напрягать етпейтін нәрсе да ал сен ақша басқара алатын шеберлігің болмаса сен ақшаны болғанда да сенде пайда жоқ та деп мен кофе алып кофе алдырмыз ойбай бүгін шебер екенсі ұйымдастыру жағынан шеберлік деген оусы дейсіз ғой ек орндакофе мен шошыдым ғой анау жігіт уже ана сонда ниетінен шошып тұрса нили тәжірибесіз жүз миллионға андай тоқталмаған ана андай еще білесіз ба анау бала жүз миллионға никак лайық емес вот нездоровоя бица деймін мен н өте бір андай бар ғой өте бір мәке кеше мәкене айттым мәке дедім да менде міна жерде тұрып алыпше сенмен мен, мен здоровый амбициям болғаннан кейін бірге жүрміз ғой иә yeah. мәкемде екеуміз бірдей бірақ мәкеңнің мысалы үшін б мен қазір неер тұрап қазақстанның мен білмеймін там диверсия жасап президент болуым деген бр нездоровый амбициям болатын болса қашып кету керек қой бұл кісіенді есууаспын ғой мен ші е көп адамдар осындай бір есуастығын есуастық деген нәрсе андай ғой өзінің күшіне қарамай қоятын амбициялар допустим бір миллион нөль теңге табады бір миллион табамын дейді да и анау нездоровый амбициясы Қында, адамда қапармай, шыға, ол түсінді что ол адамды ешқайжаққа апармайды дамуға да әкелмейді потому что ол шеберлік айтса иә мен мынандай бір нәрсе істегім келеді чтобы артында жүз миллион болды десе проблема жоқ еді анау құр сумма немесе жүз миллион маған наушін керек десе ә Де, наушн керек деп вопрос жоқ бірақ бірақ болса ол бір айадейді деді ғой тсы ба мен бір айда деген ол оңй ақшаемес қой екі жү елу мың доллар деге қазір ендіжай түсіп жатыр бірақ ол кезд екі жүз елу мың доллар етін сондықтан мен ойлаймын ақша керек емес деген мағына ни в коем случае емес ақша керек ақша өміріміздің бір ауа сияқты ғой ауа керек па керек емес пе деген сияқты болды да ол ақша деген біздің неміздің қаны керек пе керек емес деген сияқты экономиканың қан тамыры одан вообще не қылу керек бірақ бұны ұлықтауға болмайды да иә маған просто маған мынаны ұнамайды да мырза сол ақша табу жолында біріншіден асығыстық тез жетемін деген соғанша и оның артындағы жаңағы бір фундаменттің болмауы да не үшін ол тауылып жатқан нәрсе просто мына шеберлікте бір жақсысы саған асықпауды үйретеді да өйткені любой сала мысалы қараңызшы жәке сіз айтыс қанша жыл айналыстыңыз оған айтса тура сіздің нәтижеңізді екі жылда жетемін десе біртүрлі сіз күлесіз ғой анаған ға. өйткені сіз оны қанша он бес жиырма жыл кетті да мысалы асен келеді да ана адам екі жылда жетемін дейді уже біртүрлі емес па анау әрқайсысы өйткені еңбек қайда ана жағы жатқан не қайда а мына шеберлікте асықпаулық бар да иә yeah, и yeah. яғни рет ретімен мысалы өйткені көбісінің проблемасы қазір ақша тапқаннан кейін шешіледі деп ойлайды мен қазір көп ақша табамын сол кезде қарыздан да құтыламын бәрінен қыламын дейді жоқ сен көп ақша тапқан сайын сенің расходың көбейеді қарызың одан да көбейеді мысалы да уже шығының көбейе бастайды ол кезде ол шешілген жоқ яғни сен дәл осы күйде 2 миллион тауып жатырсың бес жүз мың теңге тауып жатрсың екі жүз мың теңге тауып жатсың соны дұрыс басқарып соған сабырлықпен қарап шешпегенше сен ана кезеңде уже ертең он миллион тапқанда да сол өте дұрыс қараңызшы потому что ол қарз мен өзімнен білемін да мен қазақстандағы еңбек сіңірген қарыз алушы қарыз болушықайқыз ардагер қарыз ардагерімін ғой иә қарыз қашан болады қарыз деген бір ақ нәрсені білдіреді бұл өмірде какой то бір сбойдың бір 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 ақау бар ғой н қалй еп айт а мысалы бір чек жанып тұр ғой мотордыңшы и ол чек жанғанда леп беі иә болды леп белгісі машина болып тұр қарыз соны білдіреді шыдамсыздықтың белгісі ме иә ол бір проблема бар мынандай мысалы үшін шыдамсыздықтың белгісі комплекстің белгісі например той жасамай қойса болатын еді қой үйтіп қатты шығынданбай елдің позорына сөзінен қалмағанда деген ол ол жерде и мен айтайын екі нәрсені айтамын обычно ішкі авария бастағы авария сырттағы қарыз екіншісі міндетті түрде әдетте осы еще білмеймін қайсысы көп екенін тоқсанда он болып қалуы мүмкін елуде елу бол мүмкін әрі қарай екінші нәрсе бұл қаржылық басқару сен қаржылықты басқаруды қаржылық сауаттылық дейді ғой қаржылық сауаттылық болмағаннан кейін бұлар көп адамдар мен өзімнен білемін не адекватный рисктерге барамы ғой мен ан кезінде ану менің алғашқы қарызым мынай болған өткендемайым ғой маған бір идея келді ғой танысым айтты да неге құрбанға қой сатсақ банимыз деді сөйтіп мен бір досым мықты бизнеси досымның екі үш күнде иә досымның помещениесі мен атымда екен сол сатылған ана көндірді мен өйтіп кеттім ана жақта анандай болады жағдайды көріп тұрсың мен ақаны айнлдырп алайыншы еген сөз бар ғой сондай бір ақшаны бір айналдырып алайыншы деген иә енді анау жігітте жағдайы бар жігіт қуаншлана көр деді сол бастады қой алдық содан кейін барып қой деген ол өзі не қылды в общем ан в общем не керек в общем келген кезде оказывается сол мәліш қой болып шықты ол ж біз қой емес ол Өзім, өзіміз құа қо, қо -қо қозы екен <coughs> бір ауылдан бір жаққа келгенше ол жартысы өлді в общем мен минусқа кірдім ғой и ә менің алғашқы үлкен қарызым содан келді келді да ә екіншісі бар үлкен ауылда айтты жер бар бірдан сатып тұр ауылда арзан қалып тұр аласың екі есе қойып саласың деді и мен тура сол жер әлі тұр сол и мен түсінгенім екеуі базовый фундамент нәрселер бар да біріншісі риск менеджмент деген бар екіншісі білмеген нәрсемен айналыспа деген нәрсе бар осы екеуі мен қашан істедім бұл финансовый грамотность основасы мысалы үшін кім айтады мен мысалы үшін неге биткоинға не үшін ақша салмаймын мен биткоинға қарсы болған үшін емес мен просто разбираться етпеймін да иә и түсінбеймін да ол грамотность дейді ғой литерст дейді ғой ағылшынша грамотность сауаттылық и біз осы сауат қаржы сауаттылық енді сен ойлан бес жүз мың теңге қаржылық сауаттылықта болмаса ол бес миллионда қаржылық сауаттылық болмайды да ол солай ғой иә иә болмайды ше ол андай сияқты ғой білмеймін балаңды да жақсы көрмуі мүмкінсің бес жүз мың теңге бар кезде бес миллион теңге болса баланы жақсы көріп кетпейсің ғой енді то yeah, есть yeah. сондай бір қасиет та шеберлік те солай да и получается бізде проблема аақтан туындайды мынау шеберлік пен сыртқы өмір баланс дисбаланс болған кезде біз күйеді екенбіз ғой мен мынаны байқадым да мысалы сен ақша таба бастағанда саған керектен артық ақша таба бастағанда сен бомағн нәрсеге жұмсай бастайды екенсің қажет емес нәрсеге ақшаны шы ал егер сен шеберлік жолында өзіңнің бір сүйікті ісің болатын болса сен соны дамытуға салатын едің да ақшанышы ал сен уже ісің болмағаннан кейін анау өзіңнің шеберлік конкретно жоспарың болмағаннан екен салаң болмағаннан кейін сен не істейсің мүлдем басқа салада екінші бизнес ашқың келеді қатысы жоқ мүлдем аған мүлдем қатысы жоқ нәрсеге инвестиция салғым келеді маған Маға марғлана ағаның сөзі ұнатты ақшаны дейді қай жерден шығып жатыр сол жақа дейді да қай жақтан алтын шықты со жаққа ере салсайшы деді көбірек не істеу үшін тура біздегідей қазір саған ақша әкеліп отқан өзің салаң ба сол жаққа салған кезде ғана вот көбірек келе бастайды да мысалы бізде де біздің ойлаймын мысалы ең дұрыс стратегиялардың бірі біз қайтадан инфобизнестен ақша таптық па курс не істеуден білім беруден біз қайтадан салдық кампус салдық жаңағыдай студия салдық мысалы кампусты жылсай үлкейтіп жатырмы оның ішінде свето музыкасынан бастап ана туалеттердің бәрін мысалы жұмысшылардың бәрін қайтадан өзіне салдық соның арқасында біз осы саладағы номер біріншілермін деп ойлаймын да мысалы өйткені оны жақсы көреміз міз а біреулерді қараймын да қуаныш мырза ақша тауып жатыр бірақ ақшаны мүлдем басқа жаққа қарай салып жатыр да өзінің мысалы жақсы видеогруп па неге камераларына салмайды неге одан қайта не істейді сол кезде ғана кәсіпкер күшетін еді ғой а ол значит ол шеберлікке апармайтын жол да әтейін қараңыз не үшін ол екінші бизнес жүрмейді қараңыз бизнес өте риск любой бизнес ол риск дұрыс па иә кафе ашсаңдар дейсік ифа бизнес yeah. ашсаңдар кампус ашыңдар бес бизне ну то есть бутик ашыңдар дейсік жүз пайызды гарантиямен ешкім саған не бермейді ол риск өте үлкен риск ол жерде енді қара мынау бір қандай ақымақтық ақымақтық бір жол бар сен кетіп бара жатсың уже таразға барып келгенсің сен можно қордай арқылы таулар арқылы жолмен жоға болады да mm -hmm. енд сен қазіргі камримен барып келген жолыңды камримен кетіп бара жатсың сен анау білмейтін жолға салу ақымақтық қой ол летний ма қар болып жатыр ма білмейсің ол жердеші ә. то есть жаңа бизнес ол точно риск мынау сенікі де риск бірақ сен белгілі рискті мынаақ белгісіз рискке ауыстырасың дейді ғой марғонаға зачем д то есть ол да иә бұл бірінші нәрсе екінші нәрсе сен анау хоть что то білесің рисктен бөлек білім бар мынада білім жоқ ойлан қара белгісіз риск скорее всего білім жоқ еще бізде көп адамдар байқаймын кәсіпкерлерде байқаймын бұл андай ғой ә, совершенно түсінбейтін тақырыпқа қызығады ғой өзі адам жоқ нәрсе қызығаы ғой адам бір нәрсеі түсінбесе ол қызық болып көрінеді оған шы ол скорее всего вообще қатысы жоқ нәрсе болады анаған ойлаңызшы мәке то есть ол саланы түсінбейді и оны еще расфокус болады қараңыз мынау адам мына жақта қадалу вероятность өте жоғары ғой болып кетсе құдайдың бір үлкен қалай мейірімі ғой оның болғаны ша иә жаңағ мәкен жақсы айты біріншісі ақшаға байланысты екіншісі мәке на ғой скость қой күйдіретін бр шеберлікке не үшін елдер скорость жарысып кетеді не үшін қайдан пайда болды тез ақша табу керек деен идеяи сабырсызды біз кінәліміз ойлаймын моынайық біз де кінәлімз өйткен курстара келі мына екі айдадан шештеңе толып кетті себебі ақпарат қой енді ақпарат ақпарат ол айттық ыыы оны біз ы мен жаңа ғана ойландым дедім ғой ақшға қатысы бақытты ба бақытты емеспінінші и мен түсіндім менің жүрегімде тыныштықты жоятын яғни тыныштықты не істейтін алып тастайтын нәрселер бар екен да ол жаңағы ақшамен жарысу тез тез көп байым деген нәрсе өзімнің не амбия өте үлкен амбиция түсініксіз мақсат не үшін екені түсініксіз белгісіз де белгісіз да и бірақ тапқың келе береді да екінші нәрсе инстаграм иә ол міндетті түрде мен міндет тұрды. инстаграмды қазір өмірімнен жай жай азайттым біраз нәрсе азайтып тастадым біраз жерін мен шішіп себебі... кетпеңіз б бәке иә жоқ мен шығудан емес ол жерден просто уведомление өшіріп тастадым бірінші сырттан мені танымийтын адамдар маған сообщение жазамайтын қылып тастадым и жаңағыдай сообщение лайк бас дегендердің бәрін алып тастадым себебі ана жердегі біреудің өмірін қарау біреумен жарысу басталады екен сол жерде солай ғой ә. ол қарайды жаңағыдай қуаныш мрза машина алып жатыр анау анандай істеп жатыр мынау шетелге шығып жатыр и менеге стей амаймын деген басталады и өмір сондай жарыс болып кеткен да мысалышы осыны көп негізі осыны көп насихаттау керек негізі әсіресе сіздерге бастадық қой біз иә иә жоқ мынаны айтайық қараңыз менмаған не ұнап отырсың сіз мойындаудан бастап жатқаныңыз айттым ғ й өзгер айтыңызшы айтыңызшы маке бір нәрсе деп айтыңызшы өткенде қуаныш мырзаға негізі маған көп адам сұрақ қояды қуаыш жұман қалай жұыс істейсің негізі депші сен көрініп тұр өте жақсы адам екен дейді маған <год> әдемі иә әдемі өте қарапайым адамсың несін е анау адам емес сияқты ғой дейді да бір араласатын шы несін анана бір высокомерный сөз бермейді үнемі ескендірді жаңағыдай мазақ қылады сөз бермейді деген сияқты ы сөйтіп сонда енді сыртынан біраз әңгімелер ондай мес маған еліп айтады бірақ менбілем қуаныш жма деген мен айтамында қуаышжомбай идальный адам болмайды сен де деальнй емес енд иделмы олд иельны емес бірақ оның бір үлкен нәрсесі бар деймін да қуаныш жмбай мойындады қуаныш мырзаның бір жақсы осы уақытқа дейін мысалы қателеседі не істейді жаңағы бір жерлерінде вообще бір адамның миына сыймайтын нәрселер істейді не істеуі мүмкін бірақ біраз уақыттан кейін өзгереді да и мойындайды мәке мен қателесіппімд без обид менен дейді проблема вот сол үшін мен көбіне қуаныш мырзаға қазір серктес болып жүрмін да ол болмаса сондықтан жаңағы сіздің не үшін мойындайды деп жатқан айтып жатқаным ғой енді қараңыз мойындауға байланысты андай ғой біз енді андай бұл нуша на ватора дейді оны орысша енді біз қазақстанда жақсылық жаанды ноша новатора деді новатор болудың үм, ана, үм, жүгі, жүгі, жү, жүгі да бұл үлкен жүгі үм. біз қазақстанға шынымен керек біз көп жаңалық алып келдік мойында мойындама ол бөлек әңгіме факт ол факт сөйттік та біз мынандай ә, цер қойғанбыз қазақстанда миллион теңге табатын ол кезде ақшаның құны бар миллион теңге табатын мың адам шығаратын деген ол кезде ол қазір ғой енді ол миллион туда миллион сюда болып кетті ғой ол кезде страшный әңгіме ты че мың деген біз екі мың н алтыны жылдары айттық иә екі мың алты екі мың он алты ма ескендұлымыз білді сосын кейін қазір мойынады та миллион теңге табамыз деп айттық бірақ қалай табатынын айтпаппыз деймін да мен өйткені неге мынау интернет маркетинг деген құрал бұл шынымен де ақша табуға көмектесті бірақ мынандай бір нәрсеге тағы алып келді да қандай нәрсе мысалы үшін екі айда ақша табып жатыр деген жарнамалар жасадық жасадық па жасадық бірақ рас па факт па факт но бірақ бұл мынандай да ол адам екі жыл екі айда ақша табып отыр бірақ алдында екі жыл еңбегі бар да соны қорытындылап бұл екі айда тауып жатыр негізі иә yeah. то есть әрекет жасаған алдындағы екі жыл болмағанда мынау екі ай болмай екі ай болмайтын еді мен анаек ә, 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 деген әдемі кітап бар оқғамын сол жерде автор жазыпты ғой сол сияқты ә, бізде осыны осы, осыны дұрыс культивировать етпеді да енді не болды енді не болды мынау адам алдындағы таяқ жеген нәрселерін мысалы үшін мен мынадай бір загологк болған қалай вебинар арқылы миллион доллар тау болады деген бір керемет аал о керемет заголовок қызығады әдемі бір алдындағы жаңағы қанша менің екі жылд еңбекынау мынау кісінің оғн жасаған үлес қосқан үлесі де көп енді бұл алғашқы бірге бастағанбыз ол кезде біледі ғой қалай қиын болғанын шы оны айтпаймыз біз айтпаймыз не үшін айтпаймыз потому что көп адам қызық емес ол потому что ойлан бір адам мына жақта мен арендаға алған ферraри мен суретке ми сен рде шықсаң мен бүгі вебинар болмаған жоқ жүрмей қалды десең конечно и бізде енді бәндеміз ғой дұрс па бәнделігімізі ұстайды айтпайсың и и сен айтасың феррариді ұратын деп айтасың да қандай айтасың қалай ыыы вебинар арқылы миллион доллар табу керек дегенд айтасың о уже уже масшалла уже о басқаша сөйлесуге болады баяғыда мен күліп едім баяғыда маған бәрі вебинар жасағанда күлген миллион доллар тапқанға дейін деген сияқты әңгіме ғой сүйесің да сен получается иллюзия пайда болады да мынау как будто жоқ тек қана мынау бар екен деген сияқты шы иә иә сен yeah, yeah, yeah. ана сегіз жылдық екі жылдық сен андай екі жылда миллион тапты десе қызық емес болып қалады ғой yeah. екі айда миллион таппан қызық болып тұр сөйтеді де ададарда мынандай пайда болады мынаусыз да ақша табуға болады екен ғой деген идея келді ғой түйсің а мынаусыз процесссіз процессіз нәтиже yeah? Процесс Процесс болады екен ғой деген идея келеді и біздің интернет маркетингті бұл өте күшті құрал бұл пышақ сияқты ғой не не қай жаққа кетті біз өйткені оны бірінші мойындадық иә бірінші айттық жігіттер дедік мықтысыңдар бірақ сендерде мынауларың болмағаннан кейін мнау алдындағы беретін нәрсең болмағаннан кейін шршап атысыдар біздің жігіттер еістеді көп адамдар шыққаннан кейін алғаннан кейін кішкене бұр біз айттық сәл бір алаяқтыққа баса бастады ниеті алаяқ емес мынау жоқ қой орындай алмайды ғой бұл уже адамдар ана өзінің шеберлігін дамыты да потому что бәрі миллион тауып жатыр ғой солай бола ба, ба, ә. бұл байқұс жүз елу мыңнан бастаған миллион теңге тауып жатқан адамдарды көреді да емо мен че то өзім жаман семп қаладым дейді бірақ ол миллион тапқан себебі бар да оның мысалы үшін біз сегіз баланың анасы кіммайра ханым ол өзі үш жыл төрт жылдық мұғалім ол келді келдідеп курс барындбе төрт миллион бес миллионға шықты и сырттан қараса оппай сегі баланың ас ақша таба олд идея келеді алдындағы алдыдағыбі даже жиырма жылдық о тжірибесі болуы мүмкін м қай жерім емін деп иә и бала келеді мндеде мен қай жерім келдім дейді да и миллион теңге қалай табады миллион теңге табудың бір ғана жолы бар көп уәде беру то есь мысал үшін н ақша беру үшін мен саған өп уәде беремін д мсал шн маға ақша берші бір жылға десе блмей қалуым мүмкін бір айдан кейін десем не мен маинамы саған залог қоемын десем уже көнесіз то еть менің вәдем көп болған сайын сізден ақша алу маған жеңілірек и мына адамдар көбірек уәде бере бастады орындай алса проблема жоқ көп адамдар енді ана уже көріп тұр лучше бұған уәде беріп қарзды, айтөзі, айтып, айтып, partica, yeah. ана кейбір кезде қарызды әйтеуір бүкіл іші бар шындығынды айтып рас өтыріымді айтып қарыз алу кеде выгно болады ғой иә ана ставковой адамдар біледі оны иә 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 ойбай ол бәрін бүкіл енді ол солар креативный мышление соларда ғой негізі страшно кретив иә сөйтті да получается мыналар уже анау хотя бы миллион табу деген нені көру үшін бүкіл уәдені береді и в итоге орындалмай қалады и мен бғанда жаңағы термин айттық біз не едік ол шумендік шумен шебер емес шумен шу көп артында курс жасап жатыр и бәрі брдесе Ат иә yeah, атын шығып қалса жібереі деген сияқты анау көреді да ниеттері жаман деп айта алмаймын ниеттері жап жақсы сияқты ниеттері бар бірақ анау жаңа сайтты ғой амбиция нездоровый да жүз миллион деген сияқты амбиция солай ғой иә е бізге сигнал наыла ғой қасымызда жүрген жақсы жақсы кәсіпкерлер қолөнер саласындағы саудада жүргендер инфобизнеске кіргісі келе бастады ей hmm. ә, неге десең ақша табу оңай ан жақта дейді қарасайшы анау миллион тауып жатыр мынау миллион тауып жатыр деген сияқты сіздер ол баста өткен мектеп оның алдындағы сегіз жылғы проблема дегенді де, негізі ол баснта айтқансыздар ма базасы мол екінші Егін, болма деген мынандай кітап бар ғой жоқ ол екінші олан бөлек қой мысалы жаңағы алдарыңызға келіп отықан жағы. біз әр сабақта әр ненің алдында интернет маркетингте скен мырза біледі бірінші сабаққа шыққан мен айтамын мына жерде әрқайсыларың әр, әр түрлі деңгейдесіңдер ең бірінші нәтиже қазір курсқа дейін кім дайындалып жүрді армия сияқты ғой депші? Yeah, yeah. курсқа дейін кім тренировка жасап жүрді армияда қазір ең жеңіл соларға болады олар нәтиже көрсетеді yeah. курсқа жаңағы армияға случайно қалғандар бар араларында олар өте көп вот hmm. солар ең қиналады қазір олар сендер қазір аналармен жарысып кетсеңдер қазір курс саған қызық болмай қалады yeah. курстың нәтижесі жоман деп ойлап и мен алдады деген ой келеді саған дедім да сондықтан өздеріңмен жарысыңары деп міндетті түрде әр сабақ сайын айтамыз онышы әр ликтің басында айту басқа иә оны ескертеміз міне мынандай мынандай мен өзім ең бірінші курстарым вообще нәтиже мынандай болған бірақ ол маған көмектесті деген сияқты шы мысалы мен таңқалдырғаны біз анау кезінде ыыы жаңағы мбде оқыған кезде мынандай бір нелерді талдайды да жаңағы бізде көбінесе заңдар кодекстік заң дейді оларды процессуалды дейді енді ол заңгерлер заңгерлер түсінетін шығар и сол жерде мысалы мынандай дүние болған екен д мәкен екеуміз келісеміз мысалы мен көлігімді немесе бұл кісі үйін сатады деп қол алсамыз болды ерте блкісі сөзінен айныса сол сөзі үшін мен ол кісіні сотқа бере алады екенінда және қызығы сотқа келген де бұл кісі мен айтпадым деп айтпайды да иә мен айттым ол кісі басқа себептерін айтуы мүмкін да мен жағдай өзгерті аламын бірақ ана сол бір сөздің негізінде дау туындауы мүмкін бізде қағазға жазылған дүниенің өзін ана даттатпайты сотқа кетіп қалуы мүмкін ға адамдар yeah. яғни оларда біз қанша ана батыстың саясаты десек те басқа басқа сөздерінің салмағы бар да біздікімен салысыр мұсылманда да болу керек нәрсе ғой негізі иә ол оның екінші тұсы да бар мысалы олар қарапайым жарнамада бір дүние шығаратын болса Қарай, ә, сол қателігіне қарай иә қателігіне қарай мысалы тұтынушылар оны ұстап алып сотқа беруі де мүмкін да мысалы атақты кейстер бар ғой бір кісі жаңағы несін пеш пеш шығаратын кісілерге мысығын салып жүрген ғой пештің ішіне жңа мысық өліп қалған соған компания сотқа берген де сендер нұсқалықтарыңда мысықты салуға блмайды деген жазылмаған деп ше сөзден ұстау тұрғысынан немесе ана атақты тағы бір мысал редбулдікі ше мысалы редбул жарнамасына жаңағы қанаттандырады деп жазбайды қанаттандырады деп жазады ана бір жарнама сияқты бірақ оның мәні санады екен де бір кісі қанаттандырады деп жазған үшін ішіп көргенде қанат шыққан жоқ деп сотқа беріп жүрген ғой сөйтіп аналар ұзақ сөзу арқылы ол мағынаны бермейді деген неден құтылады бізге барып күн көру жеңіл десеңзші америкағабарып нештү сөзін ұстап ана сөз сөздің несі бар да кәдімгі сөзге кәдім мән береді не отырғысынан егер жаңағыдай анау шынымен екі күнде мынанша табу дейтін болса ол сотқа себеп қой соттасуға сондықтан америкада ол ол жақта ондай сот процесстері көп болған дейсіз ғой иә не от хорошей жизни иә иә ы ол мәдениет қалыптасқан әділдік форматында әділдік форматында иә здравый смысл деген бар әрине ойлаймын мысалы жаңағы мысықты мен ойламаймын ұтылып қалды депш о зравы ұтып кетті о ты мысалы олардың несін жоқ нұсқаулығында қазір қарасаңыз андай бәрін жазады ғой ана тұтынушының басына келуі мүмкін бәрін барлқ зат жазып шығады да америкада тупой деп айтады негізі туполы осындайдан шығады ғой ана оқығанда мә наны не ма деген сияқты ғой біздің студенттердің арасында байқағанымау болды да бір саланы таңдайды істеп жатады да біраз уақыттан кейін уже маркетинг қолданып жатады саудасы бар бірақ анаған табысына көңілі толмағаннан кейін секіре бастады да басқа әр саланы иә салан, көре береді көре береді ей тоқтасышы жиналайын өйткені бір кезеңге шейін өсу керек пісу керек бірнеше айдан кейін барып қана сен түсінесің мына сала сенікі ма сенікі емес деген оны ай сайын ауыстыра беретін болсаң не кәсіп жоқ не ұзақ табыс та жоқ ол жерде ше одан кейін ол сен бір біреуге пайда тиемін деген ой жоқ қой ол жерде тек ақша ғана болып қалды да ойларым сондықтан осы ойды біз қазір кішкене өзгерткіміз келіп жатыр ол студенттерден бастап басынан бастап мүмкін біз қай жерінен бір қате кетіп оатрқан шығар біздің тараптан жоқ біз жарнама барысында бір айда осынша табыс таптым деп айту әділетті ме ол әділетсіз бе ол мынандай ғой өтірік емес бірақ шындық та емес тасть факт курс барысында саанай жас толық айтып тұрған жоқсыз ғой сіз айтып тұрған жоқсыз бірақ шындықты толық айтып тұрған жоқсыз да мысалы бұл жердег мына нәрсе бар ғой жаңағы бір бекзат деген жігіт бар семейден келді иә он жеті жастағы бала келеді да курс барысында мебель сатады бір кісінің несімен сөйтіп барып ана жерден ы жақсы ақша бар екен барады да ағасына барып айтады ағасы екеуі қосылып цех ашады да үш айдың ішінде анау мынау соңына шейін бес миллион теңге шейін табады ана жігіт мүлдем оған дейін тәжірибесі тек әпкесінің жаңағы жайнамаздарын сатып жүрген ғой былай қарасаң қатты тәжірибесі жоқ мысалы да тауып жатыр ма тауып жатыр ақша тауып жатқандар жетеді ана жақтағы мысалы да бірақ оны бәрі таба алмайды ғой әрине мысалы да вот мәселе осы жерде болып тұр ғой бәрін жүз пайыз сен соның табысын бере аласың білім жағынан проблема жоқ емтихан аламыз үйретеміз мысалы да уже емтихан алмай ма анау қорқытамыз өйтеміз бәрін жасаймыз үлкен энергия саламыз трекері бар оның спикері бар куратор бар деген сияқты білім жағынан проблема жоқ ешқайсысында бірақ ақша келген кезде проблема бар жына ғой қараңыз бекзат сияқты бұндай кейстер бізде білмеймін бір екі мың адам бар шығар үш адам бар шығар бірақ бұл бұл бірақ норма емес та то есть норма болған үшін хотя бір қанша болу норма болсын елу кемі алпыс мың ба алты мың болу керек қой иә болса айтасың да норма осы депші норма жоқ мысалы қазір халық осындай бір жарнама көрсе мысалы енді бір таргетке шығып жатуы мүмкін ана жақтан шығып жатуы мүмкін екі айда осыншай табысқа жеттім десе халық міндетті түрде оның бұрынғы данныйын қазу керек шығар жоқ мынандай да қалай айтсақ болады мынандай ғой курс барысында екі миллион тапты ба тапты рас па рас иә қара қайтаң қайта бірақ мынандай идея да айтайын деген әңгіме ндай шықты ғой бұл жарнаманы көріп мынаны норма деп қабылдама да и сен таппай жатсаң бұны таппай жатсаң сен былайша өзің сорлы сорлысан санама біздің бағанағы асығуымыз аптығуымыз бәрін ақшамен өлшеп кетуіміз дәл сол ана шеберліктің жоқтығынан сияқты да иә yeah. яғни yani, біз ішіміз қуыстығы сол шеберлік ішің қуыс ол шеберлік жоқ яғни yani, сен соны жоқтық болғаннан кейін де сыртқы бір дүниелермен толтыруға тырысып жатқан сияқтымыз да ана шеберлік дәл сол осы бүкіл мәселенің нүктесін қоятын дүние ма деп ойлап отырмын да жалғыз жол жалғыз жолы осы деп ойлаймын мен түсіндірейін қараңыз мынндай да кеше бір мысал бердім да жарыс жарыспаудың асығқппаудым иә андай мысал бердім мысалы үшін айталық жігіттер бізде кім білмеймін жігіттер қыздар көруі мүмкін разница жоқ допустим машина онша емес сенің жігітсің жігітті алайықшы машинаң онша емес сенің о менде жігіттерүс машина онша емес сөйсін сен басқа жаққа барасың басқа жаққа барасың сөсін білмеймін менде болды ол сөйттін бір р сол кезде к елу бес жаңадан шыққан и елу бес алғанша асықтым мен асықтым бще жаман ол кезде румид жаңадан келгенм не қылған достойно жүрейінші дедім де өзі бір достойно жүрейінші деген идея болды ғой жүрдім бір жыл бірақ енд әрең алдым ана машинаны өйтіп бүйтіп лизингке компанияға қызығу жыл көп болды сөйтіп бір айдан кейін ма екі айдан кейін е үш айдан кейін ұмытып қалдым дәурен келді ғой дәурен деген досым тараздаы шымкенттікі мынандай жігіт красавчик жігіт енді ақшасы бар ғой көп ә мәке оның ақша бар шымкентті таниды он ескі бір таксимен келді ғой анау таң қалдым шымкентте жүріп таң қалдымшанашы а мен шымкентке бардым ол жігіт келді ескі машинамен мән түсінбеймін мен мынауың нес деген сияқты қылып ше и анада мен ешқандай ішінде неге сезген жоқпын превоб жоқ сенімсіздік сезген жоқпын жүрісі сол бәрі сол и мен қараймын да қашан саған и кейін біз өзі өттік қой ол периодтен өттік машина сататын болдық хочашиа жүретін болдық проблема жоқ кеше біз әсел недегі метабодида таксимен жүрді постоянно мен әселдің жағдайын білемін ғой не неқылмайды напрягаться етпейді кім напрягаться етеді ол шынымен ақша машина алуға мүмкіндігі бар болып алмаса адам напрягаться етпейді ғой иә иә ал машина алу мүмкіндігі болмаған кезде адам напрягаться етеді тыраштанғакезде тыраштанған кезде вот тыраштану күйдіреді да дәлелдеу дәлелдеу и енді сол ғой ішің пустой болған кезде сыртта ақша таппағаның сені напрягать етеді да егер сен полный болсаң білсең бұл вопрос временный иә иә солай ғой и не болмайды и бұны толтыратын іште пішігі пустой толтыратын үш шақты нәрсе ейді ғой кәсіп яғни ремесло кәсібилік және де клиент клиентті тану клиентті зерттеу клиент деген зертте, жұмыс барышы. Мұсаш, мұсалға, бізде, бізде бар мысалы мыса үшін элементарно мысалға айтамыз ғой жұмысқа тұрған кезде бізде мынандай нәрсе бар вот я есть кто я есть жұмысқа аласың ба то есть дайын қылып етеді бұның басқа подходы бар ғой шеберлік болған подход былай істейтін еді сізде мысалы жәкеңге жұмысқа тұрғым келе ма мен қараймын так жке бір элемент жаңа асыпады ғой н азір кіренг жұмыс жоқ мен айтамын бір жыл бұрын жәкен кіргім келеді и мен қараймын компаниясына кіремін сайтына қандай требованиялары бар бұның ағылшын тілін білу керек деген требованиясы бар анау деген требани экзел білу керек требованиясы бар мен под не қыламын түсініп отысыз ба ыңғайланамын мен шебер жаңағы клиент қой шеберліктің маңызды нәрсесі сөйтемім да мен ыңғайланамын бір жыл бойы бір жыла келемін жәке қалайсыз осындай мен сізге так жұмысыңызға мынаны істей аламын мынаны істей аламн мынаны істей аламын десе жабысасың ғой сіз маған біріншісінде мен өзімдігі прими меня таким какой есть деген нәрсені пихать ету бар мен сізге жүкпін а когда мен сіздің уже неңізді шарттарыңызды біліп істеген кезде мен сізге уже жеңілдікпін и көп адам өкінішке орай қоғамға да қазаққа да еліне де семьясына да жүк себебі осы шеберліктен бас тарту ғой жүк қой иә жүк кәсіп кәсібилік клиент жоқ бұлардың бәрі андай ақша табуға бағытталып тұр ма жоқ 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 шеберлік шебер адам ақша таппаса ол шебер ма Ә, мен ойлаймын шеберлік ол андай до определенного ыы ә, до определенного ол ә, қызығу энтузиазммен барады мен айтамын клиент болмаған адам шебер емес деп ойлаймын мен ақша таппаудың да жоқ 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 клиент болмаған қарашы қарашы клиент болмаған адам клиент болмаған адам клиентсіз шеберлік болмайды андай шеберлік ол хобби ол определенный бір біз шеберлік деген нәрсені стіп мойындау керек қой мысалы анау юрий дудьтың ыыы жаңағы силиконна долина кремниевая долина жайлы түсірген видеосында маған қатты өткен нәрсесі бар ютубтан міндетті түрде көріңіздер ыыы ә, америкада жаңа стартап компанияларда адамдарды да егер сен қателігіңе қарап алады дейді егер сен осы уақытқа дейін қателік жібермесең сен жұмыс алмайды дейді түсінасыз ба а бізде керісінше қателік жіберу ол наоборот ұят нәрсе саналады бізде қателеккен адам жұмыстан шығары ғой сондықтан бізде любой адам қателіксіз ана жерге шыққысы келеді де ешқандай қате жіберместен байып кеткісі келеді ешқандай қателіксіз үлкен жетістікке жеткісі келеді иә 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 ал жаңағы енді жапондық деп жатырмыз ғой мысалы жапондықтарда кинсуги деген нәрсе мысалы неше күннен бері мысалы анау қазір жапонтанушы жапон қазір өзім жапон бұл бұл кісі қазір марғұлан сейсенбайдың тағына бүйтіп атаковать етіп тұр өте жақсы нәрсе кинсуги деген нәрсе бар екен оларда мынандай сынған ыдыстар оны қайтадан жинайды да клейлеп сыртын алтынмен бүйтіп әдемілеп не істейді да анау бұрынғыдан әдемі қылады ана ыдысты иә <laughs> айтады да анау сынып қайтадан жиналған ыдыс ең әдемі ыдыс дейді яғни hmm. о бірегей бірегей қайтадан қосылып күшейген әлемде дейді екінші ондай болмайды да иә ол қайталанбайды ол өйткені сынық ешқашан бірдей сынбайды с ғойәрине әркімнің біздің негізгі ерекшелігіміз қателік брміз ерекше қателесеміз ғой иә қуаныш жомбай сияқты қателесіп тура ол өмірді қайталайтын адам болмайды ол әркімнің өзінің жолы бар да мысалышы бірақ ол қателікті екі рет жасау уже дұрыс емес дейсің ғой бұл жерде иде ғой біздің әрбір қателігіміз сәтсіздігіміз бізді елден ерекшелеп бірегей етіп тұр да біз керісінше оны жасыруға тырысып жүрік қой немесе мынандай түйін шығаруға да болатын сияқты мүмкін инстаграмда тағы басқа жерде танымал кісілердің қателігін көрмесек оның қателігі жоқ деген сөз емес иә андай ғой орыскімде японецтардед изян дейді ғой изян деген мін міні орыс кімдер жапон мәдениетінде адамдағы мін ол не емес та ііі оның несі емес қалай деп айтсақ болады Кемшілі? кемшілігі кемшілігі емес ерекшелігі ә. ол ерекшелігі да түсініп отырсыз yeah, ба yeah. иә мысалы сіз жаңа айтып ватырсыз ғой қуаыш мырзаны мойындап жатыр ұнады деп атқаныңызшы негізі мойындаудың өзі ол өзінің несін мойындап жатыр ғой кемшіліг яғни өзінің қателігін мойындап жатыр ғой сол да мысалы мына жерде отырған жаңа көрермендерге сол да ұнауы мүмкін а қуаныш жұмай моындады ғой деген сияқты шы анймініі соныңмойындағанның арқасында сен оған жақындайсың ғой сен оның бекер емес екенін түсінесің оның өзі бір шеберлік дейсің ғой О, де, о, о, өз, о, о, ға, ол осы нәрсе шеберлікке алып келеді ғой негізі иә иә қиясакедің кітабын қайтадан оқып жатырмын да и сол жерде бір менде <coughs> те техастық -те -те ана бір оқиғаны айтады да техастықтар дейді да өздерін егер жетістікке жетсе дейді оны мақтанып айтады дейді да мысалышы бірақ кемшілігін одан да күшті көп айтады дейді <coughs> ана бір оқиға болған дейді техастықтар кезінде индейтермен соғысқан кезде ойсыраутылған дейді да анау бірақ сол жер дейді кейінұтылған адамдар айтылған не семейдіғой мысалы біз ойба оңғарлар ұтып қағанбыз мыа жерге деген айтпуға тысды да, ғо мысалы аналар наоборот соны айтып айтып ана жері туристік орын жасап миллиондаған доллар әкелетін табысты орын ып жіберді дйі да мысалы сен дейді жетістігің мақтан дейді бірақ қателігімен жаңағы жетістігіңмен қуан қателігімен мақтан иә қателігімен мақтан қалай сөйлемн жетістігіңмен қуан қателігімен мақтан иә мысалы сіз де ыыы жаңағы мынанша миллион теңге қарыз болдым деген негізі ол да кемшіліқ қой ұасыз ұялдыңыз ғой мысалы біраз уақыт айтуғашы тоғыз жыл иә он жыл он бір жыл он жылдан мықт бір жеріне тоқтап тотр арасында разница қанша ғой десекші почти он жылда ұялдым ғой иә сондықтан айтайын деп отырғаным ыыы қанша мысалы көрерменде отыр қателіксіз ол болмайды наоборот ол қателік ол сені ерекшелендіретін да саған сол шеберлікті де беретін сол жолдағы наоборот ең қызық нәрсе сол ғой деймін да кейде мысалы бастап кезеңде анау ақша жетпестен наоборот соның арқасында экономить етуді үйрендік мысалы да ақшаны басқаруды үйренің ақша жетпегеннің арқасында өйткені сен ертең мысалы айына үш жүз мың тауып атырып ақшаны басқарған бір бөлек ертең он миллион тапқан кезде ананы ақшаны қайттан, ештеңе болмағанда шаша берсең вот сол кезде ол ол жетістікке жете алмайсың ғой наоборот сол жүз мың тауып жүрген кезде жеткізіп үйрену соны анда мында әйтеуір кішкентай тиындап сол саған сол қалыптастырады ғой сені деймін да сөйтіп жа айтпақшы мәкең айтпақшы он процентті он процентті жиырма процентті неге инвестицияға жинау ол ақша табу жолы емес екен ғой әдет жасау жолы екен ғой деген сияқты ғой ол то есть просто по привычке деген сияқты ғой қазір мысалы шынымен мен де уже анау қаржылық сауаттылыққа қатты кірістім да міндетті түрде любой ақша түседі ма жиырма пайызын сразу алып тастаймын ол жоқ деп ойлаймын онышы жаңағы инвестиция қор деген сияқты ана ертең іыы ә, қауіпсіздік үшін деген сияқты сондай нәрсе үшін қалған нәрсесін қарыз жабуға басқа нәрсеге сондай оны мен басында ойлайтынмын ғой ой не қаламын сразу одан қайта жинағаннан yeah, yeah. кейін бірнеше деп жинау керек қой деген сияқты и қарасаң кейін қарасаң ол просто әдет екен да кішкентайдан жинау мысалы енді қараңыз көп адамдар қарызбын деп не істейді мен қазір әрине сендерге оңайын жерп отырып сен талай машина ұтқансын сен талай миллион тапқансың сен азір бастықсың қазақстан тоқсан тоғыз адам алмаған айлықты аласың деген сияқты мысалы шы ал мен мына жерде отырмын ғой деп ал сен ойлашы сол элементарно сол түсіп жатқан ақшаны дұрыс басқарып үйренбегеннен негізі туындап ватқан проблемағо ғой соны алдын ала бағанағы сияқты асығып жүз мың теңге айлық аласың бірақ оны екі жүз мың теңгеге өмір сүресің уже кемеген мысалы да а вот соны дұрыс басқарудың от, арқасында ғана сен уже шыға аласың да ертең үлкен жетістіктерге бара аласың вот осы жерді ғана бүгінгі күні шешудің арқасында өте үлкен пәлсапа не болды жәке сіз бұндай өте үлкен өте үлкен сіз басқа бір айтайық көрші подкасттарда да кейде жүресіз ғой көреміз сіздерді иә деңгейді көрдіңіз ғой разсан иә қандай тема ашыеді бүгін бейтейік бұл тақырып бітпейтін тақырып бұл бір басы болсын шеберліктің Шевелік. ә, шеберліктің бір қалай қалай өткізіп алдың шеберліктің өзі сияқты ма дейді ә. ғой бітпейтін тақырып с шеберліктің өзо өте керемет ө, бір бір бастамасы не емес бұл андай иә бұл басы бар аяғы бар сабақ емес қой бұл енді бір сұхбат кейбір кезде бітпей қалған кейбір тақырыпта бітпей қалған әдемі мысалы рауан ағаның бәрі айтады да руан аға блин деп айтады рауан ағаның несі осы жерде түскен осы жерде болған о семка рауан ағаның ыіы сұхбатың әдемі болуының бір себебі бітпей қалған да ол өзі сонысымен бір әдемі ғой құдайға қалса жалғастырамыз бірақ ыыы құрметті достар б рұқсат болса осымен біз аяқтайық іыі бұл бір қайырайық бір қайырайық бір ой айтасыз б айтыңызнеге басеке өзіме өзіме басеке айтыңыз басқа неге маған ойлап отырмын да мысалы өкінішке қарай иә тәрбиеден болуы мүмкін тағы басқа факторлардан ішімізде қандай да бір қуыстық болса және ол қуыстықты біз дүние арқылы яғни көлік үй тағы басқа бір мәнсап арқылы толтыра алмаймызақылы иә иә мысалы ақша арқылы толтыра алмаймыз ол жаңағыдай шеберлікпен ғана толады бірақ қызығы соның бағанағы ақшамен толмайтындығын да түсіну үшін мүмкін ақша тауып көру керек пе деп ойлаймын да жоқ ол наоборот ан бұл келесі өкінішке қарай басым көпшілік жағдайда соны істеп көру арқылы ғанаү бұл екінші бағдарламаның тақырыбы тақырып әдемі қалды да әлі бітпей қалды түсініп отырмын бүгінгі небобірақнаборот екіншісіне созуға да бір бірәдемі не болдып екінші тақырып осы болады деп ойлаймын иә екі срочно екінші тақырып түсіру керек иә ыыі бүгінгі осымен бірге рахмет ііі мен ойлаймыншығарымның өзі бір үлкен сыйлық болған шығар әрине иә бір қандай да бір пікірлеріңізді жазыңыздар бүгін көргендеріңіз жүргізуші ә, мен болғаннан кейін ә, кейде мербек мыге айтатыны сіз жүргізген қуаныш шынбай төбеден төменге түсті енді қазір жүргізуші деңгейінде де қазір бола алады ол дәлелдеп жатыр көрсетіп жатыр копайтрдеқазір қарапайым копирайтер бұл кісі қарапайым пенсионер прикол өйтіп жатыр в общем рахмет бүгін біздермен бірге болған төртеуі түгел болса подкастының резиденттері құдай қаласа бұны енді жиірек шығуға тырысамыз күшімізді салармыз бірақ ә, бізді қор, қыз, кейде, ә, біздің мақсатымыз құрдан құр шығу емес кейде біздің осы жобаның қас басқасында жүрген жігіттер жүрі айтады қуаныш не тұрақтылық болмса бізді жақсы көрмейді дейді да иә біз анау ыыы делать чтобы делать емес жасау үшін жасау емес кейде бір пізде бір пайдалы болу үшін нәрсе біз абырой қуалап лайық қуалап просмотр қуалағанымыз жоқ енді келсе келді келмесе проблема жоқ бірақ біз өзіміздің ішіміздегі бар нәрсені айтқымыз келді бөліскіміз келді біздің оқырмандарымыз саналы сапалы екеніне біз сенеміз бүгін осы құдай қаласа келесі жолы жолыққанша рахмет